Атырауда жол апатына қатысты қылмыстық іс тергеліп, сотқа жолданды. Естеріңізге сала кетейік, 21 қыркүйек күні Toyota автокөлігі Баймұқанов көшесі бойында жол ережесін өрескел бұзып, жас жігітті қағып кеткен болатын. Жүргіншілерге арналған жолақтан өтіп бара жатқан 17 жастағы колледж студенті қаза тапты. Қатты соққыдан апатқа түскен бозбаланың бір аяғы жұлынып кеткен. Кейін белгілі болғаны, Toyota және Mercedes автокөліктерін тізгіндегендер бағдаршам мен жол белгілеріне қарамай жарыс ұйымдастырған. Қоғамды дүрі сілкіндірген оқиға сол күннен бастап облыс прокурорының қадағалауына алынған болатын. Қазіргі таңда іс тергеліп бітті, іс сотқа жолданды, заңды шешім сотпен қабылданатын болады. Екінші жүргізушіге қатысты, Mercedes автокөлігінің жүргізушісіне қатысты полиция органдарымен әкімшілік іс қозғалып, ол жауапкершілікке тартылды. Ешкімді жауапкершіліктен жалтармайды.